İmanın tereklerinin üçüncü tereği bu kökten tüsken, Allah'tan tüsken bükül kitaplarga iman keltiru. Biz olardın Allah'tın kalamı sözü ekendigine iman keltiremiz. Yani Allah olardı özü aittı. Şınayı mağınasında aittı. Asa joğarı Rabbimizdin kalam, yani söylüyor degen sipatı var. Yani ol özüne, özünün ұлықтығына лайық, özünün кемелдігіне лайық сөйлейді. Және оның сөйлеу сипаты жаратылыстардың сөйлеу сипатына ұқсамайды. Біз сондай-ақ аса жоғары Раббымыздың кітаптары түсірген. Яғни оның сөзі ол жаратылмаған деп иман келтіреміз. Және біз аса жоғары Аллах әр бір өзінің елшісімен бірге кітап түсіргеніне иман келтіреміз. Біз барлық кітаптарға жалпы иман келтіреміз. Және Алла Тағала өзінің есімдері туралы, сипаттары туралы, өзінің осы кітаптарда түсірген хабарларына толығымен иман келтіреміз. Және оның осы кітаптарда түсірген үкімдеріне толық иман келтіреміз. Және сондай-ақ біз Құран осы кітаптардың барлығының күшін жойды деп иман келтіреміз. Яғни бұл кітаптардың ішіндегі нәрселерге біз шариғат ретінде, немесе олардан дінді алатын бір қайнар көз ретінде жүгінбейміз. Біз тек қана дініміздің қайнар көзін Құраннан аламыз. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүннетіне жүгінеміз. Және діни үкімдерді де тек Құран мен сүннеттен аламыз. Біз бұл кітаптардың барлығына иман келтіреміз. Бірақ ол кітаптардағы үкімдерге, ол кітаптарға жүгінбейміз дініміздің қайнар көзі ретінде.